Сейіл Аяғанов Қарағандыдан келіп тұр. Жаңағы аяулы ақын Аманжолдың бір әнін орындайды сіздерге. Бұл балама деп аталады. Солай ма? Басқа ма? Қарағым. Жалт еткен жанарыңнан арай көрдім, күлкіңді жақсарымға балай бердім. Сейіл ол кезде тура 30 жаста. 2001 болса. Құрдасың ғой. Төл құрдас. Қалқамау неге маған қарай бер. Жүрсін ағалардың 30 жас, 50 жасы ғой. Сол кезде. Досымжан өз айтты жеке. Қатпай кетіп барамын, жанымның желіктері бозбаласын. Ақырынындасам да қозғаласың, ерекше бір ләззатқа бөлендірген, не деген ғажап еді көз қарасың. Қарағым, үн қатпай кетіп барамын. Сезімнің шымылдығын жайлап ашып, барасың асау көңіл қайда басып. Отырмын жақындауға, дәтім бармай, жанарым жанарыңмен аймаласың. Қарағым, үн қатпай кетіп барамын. Қарағым, тіл қатпай кетіп барамын. Жүрсін ағамыз өзі 80-ші жылдардан бері қарайғы уақытта қазақ айтысын дамыту үшін қаншама инновациялар, неше түрлі жаңа элементтер қосты ғой. Жекпе-жек айтысында жасады, супер айтыста жасады, әр түрлі формада. Соның бір айтыста жаңа Жүрсін ағамыз маған ұсыныс жасады. Аманжол, сенің айтыс ақыны ғана емес, сенің енді әндерің бар екенін білем. Тамаша. Осы алдағы айтыста сенің айтыстың ортасында сенің әндеріңді беріп отырайық деп. Жақсы деп мен бірден қуана келістім. Сосын өзімнің әнімді айтатын әнші жігіттерді барлығын шақырдым. Сол әр жұп айтыстан кейін менің әндерім орындалып отырды. Сонда жаңағы өзімнің төл құрдасым Сейіл Аяғанов деген қазақтың тамаша бір жеті шекті гитарды жетігендей сөйлетіп жүрген тамаша әншісі.